Габит Махамбаев, еліміздегі санаулы кәсіби нейрохирургтардың бірі. Габит Жанділдалы барлық отаны әлемді гозық технологиялармен жасайды. Жаңа технологияны игеру үшінде үнемі ізденіп, үлкен жетістікке жетіп келеді. Елбасының рухани жаңғыру мақаласында 100 жаңа есім бағдарламасына облысымызда 11 адам енген. Осынау азаматтардың арасында Габит Махамбаев та бар. Габит Жанділдалы облыстық медицина орталығында нейрохирургия бөлімін басқарады. Ұжымында ұйымдастырушылығымен қоса сыйлы азамат. Махамбаев 2006 жылы облыста жылдың үздік дәрігері аталымы бойынша 3-ші орынды иеленсе, 2007 жылы жылдың үздік хирургі атағына ие болды. Нейрохирургия саласында 50-ден астам әдістемелік материалдар жазып шығарды. Бүгінде еліміздегі жаңа технологиямен жұмыс атқаратын санаулы мамандардың қатарында. Я уже 20 лет в профессии. Менің бұл салада келе жатқаныма 20 жыл болды. Өз қызметімді жақсы көремін және шынайы беріліп атқарамын. Бізде жыл сайын емдеу тәсілдері, техникалар жаңарып отырады. Біз сол заманауи әдіс-тәсілдерді игеріп отыруымыз қажет. Бүгінде біз әлемдегі ең үздік технологиямен ота жасауға тырысамыз. Жүйке жүйесі адамның ең нәзік және жанды жері. Науқастың жүйке жүйесіне зақым келсе, оның ақыл есі мен миы жолын және жүйке жүйесіне ота жасау қиын десек те, жаңа технологиямен Габит сияқты кәсіби мамандардың арқасында ең қауіпті аурулардың да жазылып кетіп жатқандар жетерлік. Қазір аталмыш дертпен ауыратындар өткен жылдарға қарағанда азайып келеді. Бұл салада инсульт, яғни мидың жанында қан тамырларының жарылуы немесе жабылуы жиі кездесетін дерт, дейді нейрохирург. Бізде 1000 операция өтеді. Соның 90% жақсарады науқастардың. 10%-де қатты инсульт болса, немесе ісіктің 4-ші стадиясы болса, қатерлі ісіктің, олардың да жағдайы толық жақсармайды, бірақтан бұрынғыдан жақсы. Кәсіби деңгейде нейрохирургия саласында емдейтін орталық Астанада және Қарағандыда ғана бар. Қарағандылық дәрігерлер отандық және шетелдік мамандармен жиі тәжірибе алмасып тұрады. Габит Жанділдаұлы бұл жолы миының астыңғы бөлігінде ісігі бар емделушіге ота жасады. Мұндай ота жасағанда науқастар емделіп кетеді, дейді кәсіби дәрігер. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.